Маңғыстау және Атырау облысында мал азығын әзірлеу жұмыстары баяу жүріп жатыр. Мұндағы шөп ору науқанын сынға алған премьер-министр шаруаларды қажетті отынмен дер кезінде қамтамасыз етуді тапсырды. Бүгін үкіметте жемшөппен қамтамасыз ету және егін жинау науқаны қалай жүріп жатқаны қаралды. Толығырақ жиынға қатысқан тілшіміз айтсын. Қайырлы күн, Досжан. Биыл былтырғыдай мал азығының тапшылығы болмай ма? Қайырлы күн, Ақерке. Ауыл шаруашылығы министрі тапшылық болмайды деп сендіріп отыр. Ербол Қарашүкеевтің айтуынша, биыл былтырғыдай қуаңшылық жоқ. Жауын шашын жеткілікті мөлшерде жауған, сондықтан қазірдің өзінде 21 миллион тонна шөп дайындалды дейді министр. Бұл жылдық жоспардың 87. Бұлай қарасын, барлық өңірлерде мал азығын жинау жұмыстарын орындау барысын оң серпіні байқалып жатыр. Ербол Қарашүкеев оң серпін байқалады дегенмен, премьер-министрдің Маңғыстау, Атырау облыстарындағы шөп ору жұмыстарына көңілі толмай отыр. Сондықтан Алихан Смайылов бұл істі ғана емес, егін жинау науқанына да асқан жауапкершілікпен қарауды тапсырды. Қазір егін алқабының 13% жиналды, биыл 18 миллион тонна астық жинау көзделген, оның 13 миллионы бидай. Бастысы қарасында қалдырмай, дер кезінде бастыруға жағдай жасауға жет, яғни дихандарды қажетті дизельмен қамтып, жан-жақты қолдау көрсету қажет, деді үкімет басшысы. Айта кетейін, қазір елімізде солярканың 220 миллион тонна қоры бар және ол толықтырылып жатыр. Сондықтан энергетика министрі жағдай тұрақты, жанармай жеткілікті деді.